Күтпеген жерден 9 адам үйіндінің асында жаншылып, тағы 5 адам ауыр жарақаттанған Қарағандының Шахан елді мекендегі төтенше жағдайдың қаупы әлі басылмады. Апатпен арпалысқан жұрт әлі өз-өзіне келе алмай, үрей құшағында отыр. Жақын адамдардан айырылған жандар трагедияның алдын алуға болатын еді ғой деп зар илейді. Мамандар бұл сапаттың себебін әлі зерттеп жатыр. Ал шенеуніктер Астанаға көмек жеткілікті деп жанталасып есеп беріп жатқанымен, кейбір жұрттың күйі есептегідей емес сияқты. Төтенше жағдай болған тұрғын үйдің халқы пәтерлеріне әлі оралмаған, қажетті киімдер мен құжаттарын алу үшін тұрғындарды баспаналарына құтқарушылармен бірге біртіндеп кіргізіп жатыр. Өйткені жарылыстан қираған тұрғын үйдің бөлігі кез келген уақытта опырылуы мүмкін. Ал ажалдан аман қалған жұрт сол түнді әлі де қорқынышпен еске алады. Шарт ете түсті. Диванда отырған, шыр диваннан құлай жаздамады. Енді кухняға жүгіріп келіп, бер қарай қарап едім, екі жігіт жүгіріп шығып, заваливаюсь, выходите, деп айғай салып. Шықтық міне, не киіммен жүрміз далада. Сағат 12-де құжаттарыңызды алып кетуге келіңіз деді. Менің келгеніме бір сағат болды, әлі кіргізбей жатыр. 9 адамның өмірін қиған төтенше жағдай мына кіреберісте орналасқан жылыту қазандығынан болған. Әзірге құзырлы орган өкілдері осындай болжам жасап отыр. Бір жарым сағат бойы жарық болмаған соң құбырлардағы су қайнап, қазандық атылып кеткен көрінеді. Көршілес подъезден қатты шыққан дыбысты тұрғындар түнгі сағат 11-лер шамасында естіген. Куәгерлер сөзінше, жарылыстан әуелі тұрғын үйдің төменгі қабатындағы пәтерлер қирай бастаған. Үйіндінің астында жиһаздармен бірге пәтерде болған адамдардың барлығы қалған. Баспанасыз босып жүрген тұрғындар қыстың қақаған күнінде қайда барамыз деп зар илеп отыр. Полтора часа света нет. Насос стоит. Температура поднялась. Никому не надо. Куда мы пойдем? Что мы думаем? Вот мы теперь что думаем? Вот на улице, вот и все. Начинай халат и все. Үйіндінің астында шамамен 10 сағат бойы жатқан екі адам қазір ауруханада. Олардың бірі жақында үйіне шығарылады. Ал ауыр жарақат алған 11 жастағы балаға ота жасау керек дейді дәрігерлер. Ота әлі алдында, екінші баланың балаға ота жасалынады. Біраз уақыттан кейін қазір өйткені қазір кезеңде жасауға болмайды. Өзіміздің ем шараларымызды өткізгеннен кейін сосын уже операцияға кетеді. Ал тұрғындарға уақытша пана ретінде тек елді мекендегі балабақша ғимаратын беріпті. Бірақ халықтың көбі одан бас тартып, жақындарының үйін паналап кеткен. Бір бөлігі қираған тұрғын үйді қазір арнайы институт тексеріп жатыр. Тұруға жарамды болса, халық жақын күндері үйлеріне қайтарылады. Ал шенеуніктер жылусыз қалған тұрғын үйге уақытша жылыту қазандығын орнатып жатыр екен. Айта кету керек, оқиға болған түні кезекшілік атқаруы тиіс болған пеш жағушы қазір іздестірілуде. Мирамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысынан.